Үйіңізге яқшылық бағалы қараушылар эфирде қараша шіркеш өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соң қабырлады. Черкес қаланың төгірегінде Пятигорске шығатан елдің ремонты барады. Қарашай Черкеш Республикада ысқылықлары ман ЖКХ-ды нөрлендіру фондының башысы Сергей Степашин, сол фондының бас директор Константин Цицин болып кеттілер. Төне өнлерде правительство үнді елдің оқытушысы деген республикалық базыласын тамамлары соғылдылар. Черкестен Пятигорске шығатан икон елға ремонт бардырлады. Ярым елдің ішінде бек көп құлық етілінген. Сөйлі құлықлардың бірінші дережесі болдырылған. Көліклер баратаған сыдыраларды дөрте өткенлер. Олардың арбірсінің кенгілігі 3 метр ярым болады. Сол ерден темір бетоннан 325 метр бейіклігі болған ірге салынған. Онан басқа болып, ярықлық берлетаған теллер құрылғанлар. Капиталық ремонттан соң 11 шақырым ұзынлығы болған ел кесегі екінші техникалық категорияға тиісілі болайық. Саулай құлық 2021 елдің ұзына бажарылма керек. Озған емады Қарашай Шеркеш Республикамызда ұсқылықларыман Россия Федерациядың ЖКХ-ды өрлендіру фондының председателі Сергей Степашин, сол фондының бас директоры Константин Цицин болып кеттілер. Толық хабар біздің алдыда сюжетте. Рашид Тимрезов пен бірге Сергей Степашин, Константин Цицин үлгігі тиісілі болған үй деп аталған амаламада қатынастылар. Ол үй Красноармейская орамында орналасқан. Бұл 9 шарлақлы М2 подъезді болған үй 2013 жылда салынған. 7 жыл артта мұнда 180 әйел көшкін. Бүгін ол үлгігі тиісілі болған үй деген белгілі алаятыр. Яшаушыларды құтлама, Москвадан биік қонақлар келгенлер. ЖКХ-ды өрлендіру фондының председателі Сергей Степашынды бүтінді балалар ойнайтан майдан қызықсындырды. Честно говоря, всю страну проехал в качестве на совета фонда ЖКХ, но я первый раз такой удивительно просто. Я думаю, надо Сергею Семеновичу Собянину рассказать такую историю в Москве, может быть, переменить ваш опыт, потому что есть что посмотреть. Рашид Тимрезов қонақларға өз разылығын білдірді. Үлгігі тиісті үй деген белгі көп квартирлы үйдің башылау компаниясының етекшісі Ольга Зибороваға берілді. Фарида Сидахметова, Александра Коваленко, Расул Бердиев, соң хабарлар. Бағалы қараушылар сөйле болса, бүгінгі күн әлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін қазан айының 26-сында Қарашай Шеркеш Республикада иылы күн, Черкес қаласында кеше 6-7 градус, күндіз ауа иылулығы 18-19-ға дейін етейік. Ноғай районында кеше 7-8 градус, күндіз 18-20-ға дейін иылы. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Түнеуінлерде правительство үнді елдің оқытушысы деген республикалық базыластың тамамлары соғылдылар. Еңгішілердің санында икон халқ ауылының орта мектебінің оқытушысы Зухра Казакова болды. Толысынша Алимат Матакаева хабарлайды. Зухра Манафқызы Казакова тарих дерсінің оқытушы мектепте өткерген әр күнін балаларға пайдалы ем қызықлы тозғырма шалысады. Әлігі заманға келесі технологияларды етімісіле құланып, ол оқушыларды тарихтың бетлерін ақтарып, пайдалы сұлып, ем әлбетте терен білім берер үшін икон күшін салады. Школда учителімді бек сүйгемен историядан. Мадина Джағайтаровна. Көрім болып тұрған көп еллар тарихты сүйіп оқытушыдың қылығын сайлаған. Балалар әр заманда да бірдей оқуды сүйетанлар да бар. Біраз қыстама керек болғанлар да бар.
Сөйлегі балалар біраз компьютерді бек аңлайдылар, еврда оқылар, көтерезатқа да еспереділер, сүйеділер, интересный затлар, необычный затлар сүйеділер. Түнеуінерді республикамыздың правительства үйінде елдің оқытушысы, елдің тербелаушысы, бала баудың ең игі етекшісі деген конкурсларын тамамлар соғылдылар. Мұнда әрбір базылас бойынша өз еңушілер белгіленділер. Олардың ішінде біздің бауырдасымыз Икун халқауынан зегенлі оқытушы Зухра Казакова да болды. Еңушілерді құтылай келіп, Қараша Шеркеш республикасының правительствасының басшысының орынбасары Руслан Тамбиев педагогларға істер үшін Икун разылығын білдіріп, мүсіреу сөздерін айтты. Биылғы ел озған елдерден басқаланады. Оқытушылар базласыларды интернет арқалы өттілер. Мы не отказались от проведения конкурса на территории Карачаево-Черкесской республики, но жизнь и коронавирус внесли свои коррективы. Быйыл бары оралықларға да қарамай, біз сосы конкурс тозғармаға шалыстық. Ол интернет арқалы озды. Болса да оның манелігін біз кемшілетпейміз. Педагогларға бұл сұлып та пайдалы болды. Даже поучителен для членов жюри, комиссии, в том числе и для самих педагогических работников. Когда со стороны на себя можно несколько раз посмотреть, посмотреть на те моменты и педагогические определенные методики, которые поддаются и должны поддаваться корректировке, которые необходимо учитывать в дальнейшей своей профессиональной деятельности. Поэтому данный метод проведения конкурса открыл нам новые горизонты. Бары еңушілер, әм қатынасушылар, Қараша Шеркеш республикасының башысының барғыларына, әм республиканың білімлендіру министерствасының грамоталарына тиесілетілінділер. Республикада ең ұшы болып танылған тұқылар ендігісі саулы россиялық конкурста қатынасақлар. Алимат Матакаев, Алихан Лепшоков, Расул Бердиев, Рашид Токов, соңғы хабарлар. Яңғыларда біздің қаралымызда құрушының күні белгіленді. Шайырлықты сүйген құрушы ақында Алимат Матакаеван сюжетінде қараңыз. Магомед Найманов, Черкес қаласының яшаушысы, ямағатшылық әрекетші, ноғай маданияты, ман тарихман қызықсынады, ізлеулер жүргісті да бұл заманда көшіру құлықларманда қаршегеді, ем ятлаулар язады. Сіздің сау яшауыңыз ноғайдың ямағатшылық политикалық яшауыман байланысылы болып келген. Сіз айлақ табиғи халықты сүйеті ан адамлардың бірісі, сіз біздің мүлетте. Сонан себеп сол сүйу сіздің ятлауларыңызда да көрінеді, соту ма? Сол бір адабият яқтан сөйлеуім келеді. Қашан язып басылағасыз? Қай заман келген сонды сезімлер сізге? Қай заман язып басылағасызды? Ятлау мен ясым, екен заманда язып басылағамын. Бір яшауымда бір заман болды, бірден. Өз-өзін язып, бір елі екі ел алысым, сөй ятлауларымен язып. Оның алдың язға ек бар. Яшағымда құры ел салатан кеспім бар, сонымен ел салып, қыралымызда көбердерді болғамын. Сөзатлар елған бұр, бірден язба керек бозы. Бір түгі бар бұр, шыққандың қарадында, тілімізді, халқымызда әру-әру бірдің сөздер, ескі сөздер ек болып барятыр. Сонымен соларды қайтығыз қағытқа түсірейімізді, уақы ятлаулар язып басады. Дөрт сөздіра, дөрт сөздіра, дөрт сөздіра. Міне кішкене кітапты көрмей олақсыз. Көп сөздер язылған со адамдар десінде қасынды. Қайдан шыққанды сөздер істікте бар ұзатлар көтіратты. Сонда сүйті-сүйті тіліме қызықсынып басадым, ескі сөздер, бұрынғы сөздер, халықта ек болып баратырған сөздер. Ноғай сөздер орыс тілінде деген темада айырып, өзіңіз сонды құлықлар язып басылағасыз. Әлбетте бұл біз білеміз, аскершілік, орыслардың аскершілік терминологиясында ноғай сөздер бүтінді бек көп. А оңдан басқа да сонды тергеулерді үзілемегенесі дәурендірді сізді. Қадей әлемет сөздер таптыңыз орыс тілінде, ноғай тілінен кірген бұл? Сөздерді үзілеп басағаным, сол бір-екі ятлау язған заманда сол ескі сөздерді сөздіктен қарап, сөздіктен қарап, ноғай сөздердің мәлесін тауып әлетке заманда бірден орысша білгенен себеп, сол сөздер орыс тілінде де бар екен деп, сонымен қызықсынып бастады. Сон үшін орыс сөздіктерді энциклопедияда алып қарап, көпзатлар мәтілді белгілі болды, тілдер қарсатаны бір-бірісіне. Оны соң менім тілмен қызықсынғанымды біліп, бір көп ноғай әлімлері Шведский Королевский институт
перевода Библии деп бар, Стокгольмда. Солар Библияты Ноғайса Энзел, Ноғайсаға көшіретілер. Со көп Ноғай әлімлер, бағады бір кіске кесек, құлық берділер со қарыспаға. Соны қарысқан заманда көп затларды аңладым, Ноғай сөзі, Ноғай тілі бек бай екен. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Озған берулерімізде біз сізге Ноғай ясымыз Құрман Исакаевтың еткен егітілігі ақында өлімнен құтқарған ақында хабарлаған едік. Есіңізге салайық, Ясадем дүниялық премия деген салой россиялық конкурсын еңгушісі де болған еді. Түн өңірлерде Құрман Исакаев халал юрек деген медальға тиісленген яс ақында хабарлайды Рабиат Кокова. Сургут қаладың нефтем газ институтының бірінші курсының студенті Курман Исакаев, яны көлімлік білдіру амалларының бірінші сыдыраларында. Көп болмай, ясадем, яны разылық сауға тиісленді. Алал юрек деген медальді оға Сургут районының басшылығы таққан. 2019 жылдың тамбыз айында Курман Исакаев суға кете атырған қызалақты құтқарған ақында қыралымыздың бірнеше телевизионлы каналларынан кең етіп яйдылар. Курман Исакаев дослары әм айелмен көлдің бойында тыншай айдылыр. Суға кете атырған қыздың қышқырған естіген Курман, ярдам етпеге ұмтылып, суға атылады әм бір қилы заманнан Александра деген қызды құтқарып, оны су яғасына алып шығады. Смотрел, вроде никто не помогает. Думал, шутят. Когда она уже пошла на дно, типа я уже среагировал, побежали. Басында мен балалар қажаулап ойнайтандай көрдім. Қыз суға көміліп жоқ болғанда, мен сол оқ оның артынан суға атылдым. Потом дальше уже не знаю, что там было. Ну, вытащили, типа, они согрелись, мы уехали. Любой так поступил бы. Это обязанность, я считаю, даже. Ничего такого нет там. Яшауында болған аляқында Курман Исакаев еш біреуменді бөліспеген. Ама Ноғай ясымыздың еткен егітілігі ақында Сургут ясауқасының елшілері барысыне де білдіргенлер. Түнеуінлерде ясадем дүниялық премия деген саулы россиялық конкурстың батырлық деген номинациядың ең ұшысы болып танылған. Амаламада қатнасуға үкіметіміздің 60 регионнан ем 14 құралдан 700-ден артық адем аризе иверген еділер. Солардың арасында Ноғай ясымыз барғыға тиісленгені мүлетімізге үйкон мүйіз. Айтпаға Құрман 9-шы класта оқиды. Еркін күреспен қаршегеді. Емкелейікте де әрекетін құтқараушы кеспімен байластырып, МЧС-те құлық етпеге ой етеді. Бұ конкурста ортақшылық етуге оны оқу бойынша класс етекшісі дәулендірген. Человек спас, оказал помощь. Я думаю, очень здорово. Самое главное, чтобы они в ходе проведения, так сказать, таких операций по спасению сами не пострадали. А так я очень рад, что у нас в поселке есть такой человек. Қиын әмқауфлы әлде адемлер өзлерін түрліше үргістеділер. Біргесеклер әспермейділер. Басқалар басын алып кетеділер. А бірерлер қол ярдамын созадылар. Сонда әлде егіт адемнің кәсиеті ашықланады. Айтпаға озған елда да Ноғай ясымыз Курман Исакаев бұ көлге суға кете атырған еті ясындағы яс балады да құтқарған. Рабиат Кокова, Югра телеканалының көмек етуімен. Балық қараушылар, соңынан білдіру бөлігі осы өз құлығын бітірді. Тек сіз экранларын алдынан кетпеге асықпаңыз Ноғай бөлігі, яны берулерін бардырайық. Мен болсам сізден келей күйіма деймам аласаман, яқшылықпан қалыңыз.